Ақмола облысында ерекше білім беру қажеттілігі бар 11 мыңға жуық бала есепте тұр. Қазіргі таңда мектепке дейінгі жастағы балалардың 53% балабақшамен, мектеп жасындағы балалардың 60%-ға жуығы орта және арнайы білім берумен қамтылып отыр. Сондай-ақ өткен жылы 354 мектепте инклюзивті білім беруге жағдай жасалған. Жиын барысында облыстық білім басқармасы жетекшісінің орынбасары Ботагөз Дүйсенова инклюзивті білім беру саласына қатысты хабарлама жасап, нақты көрсеткіштерді атап өтті. Біздің алдымызда жалпы бұл санаттағы балалар сапалы білім беру қызметін алу үшін барынша жағдай жасау міндеті тұр. Инклюзивті білім беруді дамыту саласындағы негізгі мемлекеттік бағдарлама мен жоспар Қазақстан Республикасы үкіметінің 2019 жылғы 27 желтоқсандағы 988 қаулысымен бекітілген Қазақстан Республикасының білім беруді және ғылымды дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы төмендегідей көрсеткіштерді жүзеге асыруды көздейді. Яғни 2016-2019 жылдарға арналған білім беруді дамытудың мемлекеттік бағдарламасында да бізде үш көрсеткіш болатын. Ол үш көрсеткіштің барлығына біз 2019 жылдың қорытындысы бойынша қол жеткіздік. Көкшетау қаласында 2014 жылдан бастап нөмірі 19 орта мектеп инклюзивті білім беруді дамыту бойынша облыстық ресурстық орталық мәртебесіне ие болды. Білім ошағында биылғы оқу жылында 1288 оқушы оқиды. Мектеп бойынша ерекше білім беру қажеттілігі бар 89 оқушы білім алуда. Соңғы 4 жыл ішінде мектеп ұстаздары инклюзивті білім беруді енгізу бойынша тірек мектептер мен өзге де мектеп педагогтарына үнемі әдістемелік көмек көрсетіп келеді. 19-шы мектепте бірнеше жылдан бері білім алуында ерекше қажеттіліктер бар балалар үшін инклюзивті орта құрылған болатын. Білім қажеттіліктері бар оқушыларға мамандар жұмыс істейді. Бұл мамандар балалардың әр өзінің мүмкіндіктеріне қарап арнайы бағдарламалар жасап отырады. Мектепте инклюзивті орта қалыптасқан деп есептеуге болады, және баланың өзінді тану және үйрену үшін барлық жағдай жасалған. Іс-шара соңында атқарылған жұмыстар мен алдағы орындалар міндеттер бойынша комиссия мүшелері тарапынан ұсыныс пікірлер айтылып талқыланды. Айжан Ақтаева, Василий Бережников, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.